саламатсыздар ма? Мен Толентаев Алғабас Нұраллаұлы, химия пәні мұғалімі, педагог сарапшы. Мынау мен жұмыс жасайтын нөмір 7-ші Тұран мектеп гимназия коммуналдық мемлекеттік мекемесі. Ал біздің мектепке қош келіпсіздер. Өз сөзімді президентіміздің мына сөзімен бастағым келіп отыр. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев экологияны еліміздің болашағы үшін маңызды бағыт ретінде атап өтті. Сонымен қатар президентіміз халықтың экологиялық мәдениетін және табиғатты аялап ұқыпты насихаттауды тапсырды. Сонымен қатар қазіргі уақытта Таза Қазақстан Республикалық экологиялық акциясы негізінде елді мекендерді абаттандыру өз жүйесімен келіп жатыр. Ерекше маңызды тақырып экологиялық мәдениет пен жасыл бастамалар туралы сөз қозғамақпыз. Біз ұстаздар қауымы тек қана білім ғана емес, сонымен қатар құндылық берушіміз. Ендеше экологиялық сауаттылық пен табиғатты аялау мәдениетін бала бойына сіңіру біздің қасиетті парызымыз деп ойлаймын. Бұл тек қана қарапайым сенбілік немесе күнделікті қоқыс жинау ғана емес, баланың бойында жасыл ойлауды қалыптастыруымыз қажет. Және осы арқылы жақсы ұрпақ тәрбиелеп отыруымыз қажет. Біздің қазіргі уақытта мектебімізде жасыл мектеп жобасы үйірмесі жұмыс жасап жатыр. Оның негізгі бағыттары ол пластиктерді қайта өңдеудің селективті жинау арқылы қайта өңдеуге жіберу және жаңа технология, энергия өндіретін, энергия үнемдейтін технологияларды жасап, оларды мектеп оқушыларына насихаттау. Осы арқылы біздің мектепте және жасыл бақ жобасы жүзеге асады. Мектебіміздің ауласын осы үйірме арқылы бағбандандыруға, жасыл желекпен қамтамасыз етуге тырысып жатырмыз. Бұл әрекеттер арқылы оқушылар табиғатқа жаңаша болуды үйреніп қана қоймай, өзгеріс енгізуші тұлға ретінде қалыптасады. Жақсы іс сияқты жасыл ізде көзге көрінбес, бірақ жүректе із қалдыратын жұмыстардың бірі деп санаймын. Негізінен тәжірибем ол мектептегі экологиялық сауаттылық немесе экологиялық мәдениет дейді. Бұл жерде біз теориядан тәжірибеге де тақырып алып отырмыз. Не үшін теориядан тәжірибеге? Қазіргі уақытта біздің мектептегі жобаларды білесіздер, ол теориядан кәдімгі біздің тәжірибеге өтіп жатыр. Мектепте білесіздер, бізде түрлі акциялар, түрлі жұмыстар жүріп жатыр. Осы жерде біздің жобаларымыз, біздің атқарып жатқан іс-әрекеттеріміз оқушылардың ең бірінші қоқысты қайта өңдеу, немесе қазіргі уақытта жылда бізде мектептің ауласына жыл сайын бағарып тұрсаңыздар 200-300 тал егіліп жатыр ғой. Оның барлығы біреуін алса, екіншісі алмайды, оның барлығы өз нәтижесін беріп жатыр. Абаттандырылып жатыр, барлық жерде. Ал енді одан кейінгі мына қарасаңыздар, біздің оқушылардың осы үйірме бойынша жасалынып жатқан жұмыстардың біреуі мынау. Бізде бұл жерде оқушылар қоқысты қайта өңдеу. Бізде пластикті білесіздер, мектебімізде бірінші қоқыс жәшігіміз пайда болды, селективті жинау арқылы ақылды қоқыс жәшігі. Екінші сол селективті жиналған қоқыс жәшіктен бізде не алынады? Электр энергиясын алу. Қоқыс қайта өңдеуге келмейтін қоқыстардан электр энергиясын алу. Одан кейін уақытта қазіргі соңғы оқушы осы үйірме жұмысының ішінде жасап жатқан жұмыстарының бірі ол экотротуар, экостеп деп аталады. Кәдімгі осы мектепке енгізуге тырысып жатырмыз. Ол өзіміздің жүріп жатқан қадамдарымыздан электр энергиясын алу. Бұл дегеніміз, бұл біздің үйірменің екінші бағыты, ол жаңа технологияларды энергия үнемдейтін және жаңа энергия көздерін табудың бағыты ретінде насихаттау. Қазіргі уақытта осы үйірмеде бізде 25-тей оқушымыз бар. Олар өз жұмысын, өз бағытын жүріп жатыр. Осы үйірменің негізінде бізде көптеген жұмыстар, бізде сайыстарға да, оқушылардың олимпиадаға да, STEM технологиясын игеруге де. Біз жаңартылған технология дейтін болсақ, ең алдымен көз алдымызға Сингапур және Малайзия сияқты дамыған мемлекеттер көз алдымызға келеді. Мен осы жылы халықаралық оқыту негізінде Сингапур және Малайзия мемлекеттерінде болып қайтқан едім. Ол жердегі ең маған басты қатты ұнағаны жасыл мектеп концепциясы. Сингапур және Малайзия мемлекеттерінде экологиялық білім беру ұлттық стратегиялық басымдықтардың бірі ретінде қарастырылады қазіргі уақытта. Мектептерде Green School программ жобасы іске асады. Бұл жоба бойынша әр мектепте эко-бақша, суын жинайтын жүйе, күн панельдері орнатылған. Және экологиялық оқушыларға нақты экологиялық жобалар жүктеліп, олар қорытынды есеп, презентация
түрінде ұсынылады. Бұл тәсіл оқушы бойында тек білім ғана емес, экологиялық жауапкершілік пен практикалық дағдыларды қалыптастырады деп ойлаймын. Мен өз сөзімді мына сөздермен қорытындылағым келіп отыр. Экология бұл тек бір пән емес, өмір салты. Біз әркімгі әрекетіміз арқылы қалдықты сұрыптау, суды үнемдеу, қоршаған ортаны аялау арқылы болашақ ұрпақтың амандығына бағытталған нақты іс-әрекет деп ойлаймын. Мектеп осы іс-әрекеттердің алғашқы көзі болып табылады. Біздің бірлескен күшіміз арқылы болашақ жасыл ойлайтын буын қалыптасады деп сенемін.